Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Бұл үшінші мегаполис бағдарламасы. Біз қазір Шымкент қаласындағы физика-математика бағыты бойынша білім беретін Назарбаев мектебіне келдік. Мұнда келудегі негізгі мақсатымыз бұл мектептің тыныс-тіршілігімен, атқарып жатқан жұмыстарымен және білім беру жүйесімен жақынырақ танысу. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Бұл білім ордасы 2013 жылдың 16 ақпанында ашылған. Шымкент қаласының солтүстік шығыс бөлігіндегі Ақжайық деп аталатын шағын ауданда бой түзеген мекеменің сәні мен салтанаты жарасып тұр. Заманауи үлгідегі оқу ордасының кіреберісіндегі тіркеу орнына тіркеліп, ішке ендік. Мектептің сырты қандай сәулетті болса, іші де сондай келбетті. Келген адамға ерекше көңіл күй сыйлайды. Жалпы біздің мектебіміздің миссиясы – балаларға сапалы білім беру. Осы мектептерді ашуды елбасы өзі шешім шығарып қолға алған болатын. Себебі елбасының мақсаты бойынша Қазақстанның әрбір өңірінде осындай мектептер Қазақстанның болашақ мамандарын дайындайтын, Қазақстанның отансүйгіш азаматтарын дайындайтын, Қазақстанды алдыңғы қатарлы елдердің қатарына кіргізетін мамандар даярлау. Ол бізге қажетті жағы дәрігерлер, ғылыми қызметкерлер, мұғалімдер, космос саласында тағы да басқа салада жұмыс жасайтын бізге мамандар керек. Сол мақсатпен осындай мектеп ашылды. Бұндағы барлық сыныптар ең жоғарғы заманауи технологиямен, оқу құралдарымен жабдықталған. Оқушылар әрбір пән бойынша қажетті білім алу үшін барлық жағдай жасалған. Биология пәнінен практикалық жұмыс өтілді. Яғни теориялық сабақ бірінші жүргізгеннен кейін практикамен ұштасады. Теорияда өткен материалды практикада іс жүзінде көреміз. Дайын микропрепараттар, мысалы, тақырымыз митоздық бөліну еді, соны пияздың жаңа түбірінде митоз процестерін көрдік. Ол дайын микропрепараттар бар бізде, сол арқылы жаңағыдай ядроның бөлінуін көрді балдар. Ең басында бізге мұғалім дайын препаратты берген. Осы препаратты зат үстеліне қойып, бекітуді өте қажет. Препаратты жақсы көру үшін светтің стадиясын қоюға болады. Мұндағы оқушылар үшін сабақтан тыс уақыттарында тиімді пайдалану аса маңызды. Осы мақсатта арнайы үйірмелер жұмыс жасайды. Соның бірі саз балшықпен жұмыс жасау үйірмесі. Нұрислам, қазір қандай зат жасайын деп жатырсың? Мен қазір саздан құмар жасайын деп жатырмын. Қалай жасалады? Бұл сазды бірінші жасамас бұрын оны станокқа бекітеміз. Кейін оны орталыққа келтіру қажет. Осылай қолды сулап дымқылдап тұру керек. Осы жерде оқушылар сабақтан тыс уақытында өздерінің қол өнерімен айналысады, және тарихын біледі, және оны өздері істеп көреді. Сөзімен ісі тура келетін жастар ол Қазақстанның болашағын құрайды. Мысалы, бұл жерде балалар тарих сабағын оқи отырып, өздері со тарихта болған соғыстардан болсын, осы керамика өнері болсын, соның бәрін оқи отырып, осы жерде іс жүзінде, өз практика жүзінде қолдана алады. Және қазіргі заманға байланыстыра отырып та біз қазір жұмыс жасаудамыз. Орталыққа келген кейін мұны шетін көтереміз. Осы арқылы құмыраға ұзындық беруге болады. Қандай формаға жасасаң да өз ыңғайыңа қарай осылай жасай беруге болады, иә? Сонымен қатар бұның қабырғасы не орын жұқа болса, сол орын жақсырақ. Біздің балалар спорт секцияларына, шығармашылық үйірмелерге, зияткерлік үйірмелерге қатысады. Енді спорт секцияларына тоқталатын болсақ, енді біздің балалар зияткерлік қабілеті жоғары, таңертеңнен кешке дейін әртүрлі есептерді шығарады, ой жұмысымен көп айналысатындықтан біз олардың дене дамуына көп көңіл бөлеміз. Бізде спорт секциялары бар, футбол, баскетбол, волейбол, тағы да басқалар. Негізінен
командалық түріне көңіл бөлеміз. Себебі бала жеке өзімшіл болу емес, командада жұмыс жасауға үйрену үшін осындай секцияларға баруға балаларды итермелейміз, өздері де барады. Сонымен қатар бізде қыш үйірмес, қолөнердің түр-түрінен үйірмелер бар. Осы үйірмелерде балалар өзінің мектептен шықпай, басқа жерге бармай, осы мектептің ішінде өзіне қажетті үйірмені немесе секцияны тауып, өзінің қызығушылығымен ары қарай жұмыс жасауына бізде мүмкіндік бар. Мектептің екінші қабатынан арнайы гүлзар бағы ашылған. Сан түрлі гүлдер өсірілетін бұл бақта оқушылар келіп арнайы тапсырмаларын орындау үшін орындықтар үстелдер қойылған. Мұндағы мақсат мектепке сән беріп ауасын тазарту, сонымен қатар оқушылардың сабаққа деген ықыласын арттырып көңілдерін сергіту. Ұлттық тәрбиені жаңғырту мақсатында мектебімізде арнайы этнохол безендірілген. Осы этнохолды безендіруде мектеп қауымдастығының барлық мүшелері аянбай еңбек етті, атсалысты. Ата-аналар, оқушылар, үйірме жетекшілері бірлесе осы этнохолдың безендіруіне арнайы үйірмелерде қолөнер бұйымдарын жасады. Соның ішінде мынау жүннен тоқылатын бұйымдар, қыштан жасалатын, саздан жасалған бұйымдар, фетрден жасалған бұйымдар жасалынды. Қазақтың ұлттық өнерін жаңғырту мақсатында, қазақтың ұлттық тәрбиесін оқушыларымыздың бойына сіңіру мақсатында осы этнохол идеясы дүниеге келді. Этнохол жай ғана безендірілген арнайы орын емес, ол жерде біздің оқушыларымыз бос уақыттарында демалады, сол жерде кәдімгі қазақ үйіндегідей аяқ киімдерін шешіп, көрпешеге отырып, жоспарларын құрып, сыныптастарымен кездесіп, бос уақыттарын тиімді өткізеді. Бұл жер Назарбаев мектебінің орталық кітапханасы. Бұл кітапханада сөздіктер, көркем әдебиеттер, шетел әдебиеттері, шетел тілінде кітаптар және біздің тарихымызға қатысты әдебиеттер қойылған. Осында оқитын кез келген бала сабақтан тыс уақытында осы жерге келіп, кітап оқып, білімін толықтыруына барлық жағдай жасалған. Мысалы, бізде күнделікті сабақ таңнан кешке дейін созылады негізінен, бірақ сабақ уақыты біткеннен кейін белгіленген. Одан кейін оқушылар белгіленген өздері қалаған кружоктарға қатысады. Ол кружоктардың барлығы оқушылардың негізгі өздерінің қалауларымен негізделген. Мысалы, кейбір оқушылар өздерінің бейімі бойынша сурет салуға бейімделсе, ал кейбіреулер би билеуге. Сонымен қатар кейбіреулер нанотехнология мен байланысты пәндерге бейімделген. Осыған байланысты біздің мектеп оқушылары өздерінің осындай бағыттарда дамыта алады. Сонымен қатар біздің мектептің өзге мектептерден тағы бір ерекшелігі, біздің мектеп үш тілге негізделген. Яғни мұндағы әрбір оқушы қазақ, орыс және ағылшын тілдерін жетік меңгерген. Мектептің бірінші қабатындағы дәлізде арнайы шахмат тақталары орнатылған, үзіліске шыққан немесе сабағы аяқталған оқушылар осы жерде шахмат ойнай алады. Біздің мектептердің миссиясы ол өз еліне аянбай еңбек ететін. Сонымен қатар әлемдегі әртүрлі мәселелерге алаңдаушылықпен қарайтын, сол мәселелерді шешуге өз үлесін қоса алатын, жан-жақты дамыған патриотты тәрбиелеу болып табылады. Осы орайда балаларға әртүрлі жағдай жасалынады. Тәрбие процесі оқу процесінен ажырамайды, ол бірыңғай жүйе болып қалыптасқан қазіргі таңда, яғни бала сабақта алған білімін сабақтан тыс уақытта арғарата дамытады, жан-жақты дамуға біз өз үлесімізді қосамыз. Мектепте оқушылардың сабақ уақытында білім алуына кедергі келтірмес үшін сенсорлы телефон ұстауға тыйым салынған. Мұнда балалар таңертеңнен кешке дейін жүретіндіктен үш мезгіл тегін тамақ беріледі. Мектебімізде 659 бала, соның 5 мезгіл тамақ. Бізде интернатта жатақханада жататын балдарға 120 орын бар, оларға 5 мезгіл тамақ болса, ал үйінен келетін балдарға 3 мезгіл тамақ. Бір орынға залда, осы асхана залында 345 орын бар, соған 2 топ боп бөлініп келеді. Екі топпенен тамақтандырамыз. Балдар ешқандай бәрі дайынға келеді, өзіміз арттарынан жинап аламыз.
столды жасап қоямыз. Бұл білім ордасының тағы бір ерекшелігі оқушылардың жазғы демалысын тиімді өткізулері үшін арнайы жобалардың жүзеге асырылуы. Сол жобалар бойынша оқушылар демалыс уақыттарын бос өткізбей пайдалы істерге арнайды. Екі апта ауылда 10 күн ата-ана жұмысында атты жобалар жүзеге асады. Екі апта ауылда әлеуметтік жобасының негізгі мақсаты балалардың бойында ауылға, өз еліне, жеріне деген сүйіспеншілікті арттыру, ауылдың мәселелерін зерттеу арқылы да келешекте сол мәселелерді шешуге ынталандыру және де қазақ тілінің дағдыларын дамыту болып табылады. Екі апта бойында балалар өздері туып өскен ауылдарына барады, ауылдарын зерттейді, ауылдағы мәселелерді анықтайды, сол мәселелерді шешудің жолдарын ұсынады, өткізген тәжірибесі жайында күнделікті рефлексивті күнделік толтырып, эсселер жазады. 10 күн ата-ана жобасы аясында балалар өздерінің ата-аналарының қызметінде 10 күн тәжірибе жүргізеді. Бұл жобаның мақсаты еңбекке баулу біріншіден, ата-ана еңбегінің қадірін түсіндіру. Біздің Назарбаев зияткерлік мектептеріміз жаңа нанотехнологиялармен жабдықталған. Яғни мұнда тегін Wi-Fi жүйесі, және де ноутбуктар, және интерактивті тақталар, және тағы басқалар бар. Осы салалардың көмегінің арқасында біз тек қана кітаптағы оқумен ғана шектеліп қана қоймай, сонымен қатар біз көбірек жан-жақты біле аламыз. Яғни бізге деген мектептің берер заттары өте көп. Осыларды пайдалана отырып, біз мектебіміздің миссиясына негізделген, яғни Қазақстанды бүкіл әлемге дамытатын, басқалармен кез келген нәрседе иығын теңестіре алатын оқушылар дайындалып жатыр осы мектепте. Назарбаев зияткерлік мектебіне оқушылар 7-ші сыныптан қабылданады. Мұнда оқуға түсу үшін алдын ала 6-ші сыныптан бастап құжаттар өткізіп, арнайы емтихандар тапсырады. 6-ші сыныпта оқып жүрген оқушыларды ақпан және қаңтар айларында шақырып, олардан құжат қабылдаймыз. Яғни құжат қабылдау кезеңдері осы екі айда өтеді. Құжат тапсырып болғаннан кейін наурыз айында балалар арнайы емтихандарға келеді. Екі сатыдан тұратын ол емтихан күрделі түрде дайындалған 6 сыныптың балаларының деңгейіне сәйкес келеді. Екі түрлі тест болады. Бірінші күні бала математика, қазақ тілі, орыс тілі ағылшынын тест тапсырады. Ол тестті Голландия мемлекетінің программасымен дайындалған және соны Голландия мемлекетінде тексереді. Екінші тестті математика мен оның жаңағы ойлау қабілетін анықтау үшін тесттер құрылған. Ол Америкада Джон Хопкинс деген университет бар. Сол университеттің бағдарламасы бойынша дайындалған. Бала екі күнде тест тапсырады. Сосын ол екі күнде алынған баладан тест Шымкентте де қалмайды, Астанада да қалмайды, екі мемлекетке кетеді. Бір айдың көлемінде олар қорытындысын береді де, соның ішінде ең жақсы жетістікке жеткен балаларды қабылдаймыз. Жылда көптеген балалар бізге қатысады. Бұл жерде тек қана жүзден жүйрік шыққан бала ғана жеңіске жетеді. Кімнің білімі бар, ол оқуға түседі. Біз келген кезде осы мектепте оқығысы келетін балалар ата-аналарымен бірге келіп, құжат тапсырып жатыр екен. Арнайы мамандар олардың сұрақтарына жауап беріп жатты. Мұнда құжат тапсырып жатқандар тек қаланың балалары емес, ауыл балаларының да көп екендігін байқадық. Бұл мектепке тек қана қаланың баласы емес, ауылдың баласына да түсуге мүмкіндік бар. Мектепте 120 орындық жатақхана бар. Бала сол ауылдың баласы жатақханада жатады, тамақпен қамтамасыз етілген. Осы біздің мектептің үлкен жетістікке жеткен оқушыларының ішінде ауылдың балалары да өте көп. Ауылдан да небір талантты балалар шығып атыр. Оқуға түсу үшін енді ешбір таныс тамыр, ешқандай жаңағы байланыс әсер етпейді. Тек қана білімі бар бала ғана оқуға түседі. Оған өз басым да жаңағы кепілдік бере аламын. Оқып жатқан балалардан сұрасаңыздар да бәрінің айтары, әркім тек өз білімімен ғана оқуға түсіп отыр. Білім адамзаттың асыл қазынасы. Адам мен адамды теңестіретін нәрсе ол білім. Бабаларымыз айтқан осы бір нақыл сөздердің ақиқат екендігіне тағы да бір көз жеткізіп қайттық. Бізбен бірге болыңыздар. Бұл Ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис.